Көлік жүргізуші көпшілік қыз келіншектің біліктілігі қандай? Астана қаласының ішкі істер департаменті «Автоледи» атты ерекше байқау өткізді. Онда нәзік жандылар өзара додаға түсіп, түрлі сынақтан өтті. Толығырақ тілшіміз баяндасын. Кешегі атқа мінген Қыжыбек пен Ақжүністер бүгінде темір тұлпар тізгіндеген. Қазақстандағы әрбір бесінші жүргізуші бұрымдылар өкілі болып шықты. Көлік жүргізуші қыз келіншектердің біліктілігіне ерлер қауымы күмәнмен қарайтыны жасырын емес. Бүгін қатқан қағиданы бұзуға бел буған астаналықтар олар өзара сайысқа түсті. Здесь граната ни при чем, если опыт за плечом. О баста «Автоледи» додасына қатысуға 20 өтініш түскен, түрлі себеппен тек 6-ау ғана келген. Конкурс 3 кезеңмен өтті. Әріптесіміз Дариға Ташенова да байқауда бағын сынады. Әйел адамдар да жақсы жүргізе алады. Керісінше әйел адамдар ешқашан ережелерді бұзбай деп айта аламын. Сондықтан осындай байқаудың өткізілуі осының айқын дәлелі деп есептеймін. Біріншісінде арулар өзімен көлігін таныстырды. Екінші кезеңде жол ережесіне байланысты сұрақтарға жауап берді. Мүдіргендері жоқ. Бұл сыннан бәрі де сүрінбей өтті. Ал соңғы байқауда көлікпен жүру шеберліктерін көрсетті. Этот конкурс мы проводим второй раз в этом году. Биылдыққа мұндай байқауды екінші рет өткізіп отырмыз. Біріншісі 8-ші наурызда «Автомама» деген атпен ұйымдастырылған. Шараның мақсаты жол көлік апаттарын азайту. Жол ережесін білетін жүргізушілер көбейсе, көлік қақтығыстары да азаяр еді. Жеңімпазды анықтайтын сәтте жетті. Үш кезеңнің қорытындысы бойынша бас жүлде Рабиға Түгелбаеваға бұйырды. Көлігін кроска деп еркелететін келіншек бертінде ғана бас қалаға Ақтаудан қоныс аударған. Темір тұлпарды тізгіндегеніне 14 жыл болған. Кейбір адамдарда иттер болады ғой, неге салатын? Конкурстарға салатын. Бұл менің машинам, конкурсқа салатын. Мына бірінші біздің кубогымыз емес. Қалған арулар да байқаудан құр қол қайтпады. Бастысы жол ережесін кезекті рет пысықтады. Асқарбек Қазанғап, Жандос Бидабаров, Азамат Семедов, 24 кезет, Астана.